Кедергісіз келешек бағдарламасы бойынша мүмкіндігі шектеулі жандардың білім алуына мейлінше жағдай жасау қажет. Бұл туралы бүгін Ақтөбе медициналық колледжі ұжымымен кездескен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев айтты. 80 жылдық тарихы бар оқу ордасы мүгедектерге арналған пилоттық жобаны сәтті жүзеге асырып келе жатқан республикадағы жалғыз білім ұясы. Облыс басшысы оқытушылар құрамының ұсыныс тілектерін тыңдап жауап берді. Толығырақ Ануарбек Мырзатайұлы әңгімелейді. Дәрігер мамандар даярлайтын Ақтөбедегі оқу орындарының бірі медициналық колледж еліміздің батыс өңіріне қажетті кадрлар даярлауда алар орны ерекше. Өткен жылы құрылғанына 80 жыл толған оқу ордасын осы уақытқа дейін 20 мыңға жуық түлек бітірген. 7 мамандық бойынша білім беретін колледж соңғы жылдары заман талабына сай оқу бағдарламасына үздік тәжірибелерді енгізіп келеді. Бүгін мұнда болған облыс әкіміне оқу орны басшылығы оқу үрдісіндегі жаңашыл бағыттармен жабдықталған кабинеттерді көрсетті. Класстармен тікелей жұмыс жасайды. Немесе екі кресломыз да? Бұнда 4 кресломыз бар, 3 кабинет, 4 кресло бар. 2014-те бастап ашылдық, былтыр 2 қондырғы алынды. Бүгін күні 1700-ден астам оқушылар білім алады. Олардың 260-ы Атырау, Маңғыстау, Қызылорда және Батыс Қазақстан облыстарынан келіп оқып жатыр. Колледж директоры Мәжит Қозбақовтың айтуынша, өзге аймақтардан келген балалардың басым бөлігі жатақханамен қамтылған. Сондықтан да алған білімдерін тәжірибемен ұштастыруға көңіл бөлінуде. Бұлар қай кезде біледі, қай кімнің қайда баратынын? Практика уже барып кетті. Қашқарда болды ма практикада? Қайда болды? Больницада. Колледждегі оқушылардың 50% мемлекеттік грант негізінде білім алып жатса, қалған тең жартысы ақы түрде оқып жатыр. Бұл туралы оқу орнының директоры өз баяндамасында атап өтті. Облыс әкімінің қаржыны тиімді жұмсауға қатысты сұрағына негізінен керек жарақ алуға жұмсалатынын жеткізді. Негізі ақылы оқудан түскен қаржы бірінші жалақы жұмсалу керек. Кім сабақ берді, солар алу керек. Одан кейін екінші материалдық, техникалық базаны нығайтуға жұмсалу керек. Одан кейін ешқандай әңгіме болмас үшін, мен білмеймін сіздерде қалай екенін, сол түскен ақшаны қарап тұратын бір не болу керек. Кеңес па, жұмысшы тобы ма, жыл бітті ма, директордың есебі болу керек. Одан кейін жаңағы жұмыс тобының есебі болу керек. Өткен жылы республика бойынша қолға алынған кедергісіз келешек атты пилоттық жобаны іске асыру осы оқу орнының еншісіне тиді. Соған сәйкес қазір 15 көзі нашар көретін жандар массаж жасау техникасын үйреніп жатыр. Оның 6-ы тұрақты жұмыспен қамтылған. Оқу орнында 2014 жылы Қазақстан бойынша 64 медицина колледждердің арасынан алғашқылардың бірі болып, мүмкіндігі шектеулі жандар үшін мейірбике ісі мамандығы массажист біліктілігіне арналған бөлім ашылып, инклюзивті оқыту ісі қолға алынды. Биылда да біздер енді жоспарға енгізіп отырмыз, тағы 8 адамды, жыл сайын 8 адам дайындай береміз. Облыс әкіміне сұрақ қойған колледж ұстаздары мен оқушылары да бұл жобаның сәтті жүзеге асып жатқанын айтып, мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған үлкен орынның қажеттігі туралы ұсыныстарын да жеткізді. Олардың айтуынша қазір массаж жасатуға сұраныс көп. Батыс өлкесінде көп орталықтар бар. Жаңағы жүрек орталығы бар, көз емдейтін орталықтар бар. Сол сияқты осы өлкеге осы жаңа массаждық үлкен бір орталық ашуға бола ма екен, сондай мүмкіндік бар ма екен? Мүмкіндігі шектеулі не бар ғой, ассоциацияның, солармен сөйлесу керек, Құралай Байменовға айту керек. Егер келіп осында оқимын десе, егер мұнда не жетпей жатса, жаңа квота емесе госзаказ, біз қосымша госзаказ береміз. Қанша керек, сонша береміз. Оқытуымыз керек. Әсіресе ең бірінші мына өзіміздің осы облыста тұратындарды, оның ішінде мынау алыс елді мекенде тұратындарды. Тарихи мол білім ұясы ұжымының шаруашылық пен оқушыларға арналған спорт алаңдарын салу туралы да жоспарлары бар. Ең бастысы колледжге кеңестер одағының батыры Шығыстың қосшыларының біріне баланған Мәншүк Мәметованың есімін бергісі келеді. Біз үкіметтен осы оқу орнына Мәншүк Мәметованың атын беруді сұрағанбыз. Сол біздің сұранысымыз облыстық мәслихат деңгейінде шешілді де, республикалық деңгейде шешілмей қалды. Сол онды шешу мәселесінде сізден жәрдем беруіңізді сұраймыз. Қойған сұрағыңыз өте дұрыс. Мен оны келгеннен кейін тапсырма беремін, ары қарай зерттейміз. Менің ойымша, оның тоқтап қалған себебі, мынау ат беруге моратория жарияланған болатын. Бұл моратория осы мынау былтырменен бітті ғой деймін. Келгеннен кейін тапсырма беремін. Тиісті министрліктермен жұмыс істейміз. Мен ойлаймын, оны шешу қиын емес деп.
Бүгінде Ақтөбе облысындағы медициналық ұйымдардың барлығы дерлік осы қара шаңырақта білім алған мейірбикелермен қамтылған. Жиын соңында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев мамандар даярлау ісінде сапалы білім мен мол тәжірибеге көңіл бөлу қажеттігін атап өтті. Бұл өз кезегінде халыққа білікті қызмет көрсетуге септігін тигізеді деді. Ануарбек Мырзатайұлы, Мирлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.